Елімізде 2020 жылдан бастап медициналық көмек екі түрлі пакет бойынша көрсетіле бастамақ. Бұл туралы Түркістан облысының дәрігерлерінің арасында өткен міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру семинарында айтылды. Жүйенің маңыздылығы турасында Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігінің жобалық топ жетекшілері дәріс берді. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандырудың жүйесі халықтың денсаулығын қорғауға бағытталған. Бұл мемлекеттік жоба арқылы кез келген жұмысқа қабілетті азамат өз денсаулығын сақтандыра алады. Президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаев осы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесін жандандыру мақсатында көптеген жұмыстарды атқару қажеттігін айтып өтті. Кімге қандай пакеттері тиісті, соны жаңағы түсіндіру жұмыстарын кеңінен ауқымды ретінде түсіндіріп жатыр. Міндетті әлеуметтік сақтандыру азаматтың табыс мөлшерін есептемейді. Жалақысының аз болғанына қарамастан медициналық көмекті толық ала алады. Ал жұмысқа ресми түрде орналаспаған, жеке кәсіпкер ретінде тіркелмеген азаматтық құқықтық сипаттағы келісімшарт бойынша қызмет көрсетпейтіндер дербес төлем арқылы жүзеге асырады. Міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесіне қатысу үшін олар бірыңғай жиынтық төлем жасауы қажет. Жаңадан штаб құрылып, жандандыру жұмыстарын міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесін жасадық. Қазіргі таңда облысымызда 428 спикер бар, оған тағы да 20 штабтың спикері қосылып, 448 спикерлер дайын. Қазір олар нүкте-нүкте бойынша облысымызда жұмыс атқарып жатыр. Облысымызда биыл қормен келісім шарт бекіткен жеткізуші медициналық ұйымдарға 72 миллиард теңге төленуде. Бұл өткен жылы бөлінген қаржыдан 9%-ға артық. Өңірімізде осы санаттағы 74 емхана жұмыс істейді. Бөлінген қаражат медицина мекемелерінің операциялық шығындарын өтеуге жеткілікті. Дәріс беру алдағы уақытта жалғасын табады. Түркістан қаласынан Мадина Әсембек, Нұридин Ысқақов, Дидар Әубәкірұлы, жаңалықтар.